Ауғанстан жерінен кеңес әскерлерінің шығарылғанына 31 жыл толуына арналған салтанатты жиын Абай атындағы театрда жалғасты. Мұнда интернационал жауынгерлер мен қаза тапқан солдаттар мен офицерлердің туған туыстарының назарына қаланың шығармашылық ұжымдарының мерекелік концерті ұсынылды. Сонымен қатар іс-шара барысында әскери патриоттық тәрбие беруге белсенді қатысқан интернационал жауынгерлерге медальдар, грамоталар және алғыс хаттар табыс етілді. Мыңдаған жас жігіттердің Қазақстаннан Ауғанстан жеріне интернационалдық борыштарын өтеуге аттанған кездері де жыл санап алыстап бара жатыр. Дегенмен қазақстандық сарбаздардың ерлігі мен төзімділігі, олардың әскери антқа адалдығы халықтың жадында мәңгі сақталары сөзсіз. Бүгінгі таңда Ауған жерінде сұрапыл соғыстың қиыншылығынан өткен интернационал жауынгерлер біздің мақтанышымыз. Олардың ерлігі өскелең ұрпаққа үлгі өнеге. Бүгінгі таңда Ауған соғысының ардагерлері тек қана ардагерлерінде ғана емес, бүгінгі таңда қоғамның белсенді мүшелері жастармен күнделікті кездесіп, өзінің патриоттық тәрбиесін, отан сүйгіштікке қаншама кездесулер ұйымдастырады. Сондықтан осындай шаралар бізде қоғамымызға бүгінгі таңда керек. Концертке шақырылған интернационал жауынгерлер мен қаза тапқан сарбаздар мен офицерлердің ата-аналарына лайықты құрмет көрсетілді. Салтанатты шара барысында жастарға патриоттық тәрбие беруде белсенділік танытқан ардагерлерге Ауған соғысының ардагерлері мен мүгедектері қоғамдық бірлестігінің атынан арнайы медальдар, алғыс хаттар мен грамоталар табыс етілді. Айта кетерлігі, Ауған соғыс ардагерлерінің мәртебесі мемлекеттік деңгейде айқындалмаған. Қазіргі уақытта интернационал жауынгерлер тек 16 000 теңге көлемінде жәрдемақы алады. Данный вопрос уже поднят. Недавно бұл мәселе көтерілді. Жақында бізде жұмыс тобы құрылды. Онда 5 негізгі мәселе көтерілді. Бұл Ауған соғысы жауынгерлерінің мәртебесін анықтау, сондай-ақ арнаулы мемлекеттік жәрдемақы мөлшерін арттыру. Бүгінде жәрдемақы небәрі 16 000 теңгені құрайды. Қазірде бұл мәселені көтерудеміз. Менің ойымша, мұның бәрі шешіледі. Тағы бір мәселе тұрғын үй. Дегенмен бұл мәселелердің барлығы заңнамалық тәртіппен шешіледі деп ойлаймын. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мұндай кездесулердің жастарды патриотизмге тәрбиелеуде маңызы зор. Бұл жерде жас отан қорғаушылар сол кездегі оқиғалардың тікелей қатысушыларымен пікір алмасып, өздерін толғандырған көкейдегі сауалдарына жауап алады. Осы Ауған соғысында біздің қазақтың көп деген батырлары қаза болған, көп үйлеріне оралмаған, көп соғыста қалып қойған, соларды бізге жеткізіп, білмегенімізді осы жаққа келіп біліп жатырмыз. Мысалы, Ауған соғысында қазақтың көп батырлары қаза болған, біз оны білмегенбіз, әскерге келмейтұрмын, әскерге келіп үйретіп жатыр жақсы жағынан. Концерттік бағдарлама аясында интернационал жауынгерлер мен қаза тапқан сарбаздар мен офицерлер туыстарының, сондай-ақ қала жұртшылығының назарына Семей қаласының шығармашылық ұжымдарының орындауындағы патриоттық әндер ұсынылды. Гүлназ Қаукен, Эльмира Жүрсінбекқызы, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.